Қайырлы күн, достар! Бүгін кошка, мысық туралы мақал-мәтелдермен танысатын боламыз. Кошка скребет на свой хребет. Мысық өз арқасын тырнайды. У семи нянек дитя без глазу, у семи хозяек кошка голодная. Жеті күтуші болса да, бала соқыр, жеті қожайыны болса да, мысығы аш. Кошке масленица, когда хозяина дома нет. Иесі үйде болмаса, мысық үшін май да той. Не дразни кошку, когти выпустит. Мысықты мазақтама, тырнағын шығарады. Кошка на печке — мышам радость. Мысық пеште отырса, тышқандарға той. Кошка гуляет сама по себе. Мысық өзімен өзі жүреді. У кошки девять жизней. Мысықтың тоғыз жаны бар. Гладь кошку, она мурлычет, тронь за хвост, когти выпустит. Мысықты сипасаң, мияулайды, құйрығынан тартсаң, тырнайды. Кошка в доме — покой в доме. Мысық үйде болса, береке бар. Где кошка, там и мышей нет. Мысық бар жерде тышқан болмайды. Кошка — хранитель очага. Мысық — үйдің сақшысы. Кошка знает, чье мясо съела. Мысық жеген етін біледі. Ал, құрметті тыңдармандар, бүгінгі мақал мәтелдерді жазып, жаттап алыңыздар.